Областта соңғы 10 жылда туберкулезбен ауыратындар саны 2,3 есеге төмендеді. Ал өлім көрсеткіші 6,9 есеге кеміді. Дәл осындай мәліметпен сөзін бастаған Жамбыл облыстық туберкулезге қарсы диспансерінің бас дәрігері Қайрат Жетібаев өткен жылдың нәтижелерімен бөлісті. Өкпе ауру жер жаһандағы ақхалаттыларды алаңдатып отырған ауру. Бұл бағытта мамандар 2035 жылға қарай ауру түріне қарсы эпидемияны толық жоюға мүмкіндік беретін жаңа стратегияны ойлап тапты. Мәселен, Жамбылда қазір туберкулезді ерте диагностикалау және жаңа препараттармен емдеу, сондай-ақ мамандарды үзіліссіз оқыту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мамандар өткен жылы Кореяның Бионе аппаратын алып, туберкулезге қарсы дәрілердің сезімталдығын 3 сағат ішінде анықтау мүмкіндігіне ие болып отыр. Аурудың асқынған түрлерін емдеу мақсатында жаңа препараттар қолданысқа енгізілген. Ағымдағы жылы да жаңа дәрілермен емдеу жоспарда. Дегенмен біршама қиындықтар баршылық. Атап өтер болса, облыста 32 флюро аппараты бар болса, бүгінгі таңда оның 14-ті жарамсыз күйде тұр. Ал балалар ауруы бойынша аудандардан Байзақ пен Жамбыл көш бастап тұрған көрінеді. Цифрландыру бағыты бойынша да жұмыстар жалғасып, бейне бақылау арқылы емдеу шаралары кеңейтіледі, дейді дәрігер. Қоршаған ортаға ешқандай қауіптілігі жоқ болатын болса, ол науқас толығымен үйінде жатып ем алуға мүмкіндігі бар. Барлық қарастырылған. Сондықтан біз бұл етапты одан ары қарай кеңейте беретін боламыз. Және де осы науқастарымыз, жаңа амбулаториялық деңгейде жүрген науқастарымыз, біз қазір соңғы кезде мынау через Skype дейді, через WhatsApp дейді, мынау сол видеонаблюдение арқылы қамту мәселесін жүргізіп жатырмыз. Видео наблюдаемо лечение дейді. Видео бақылау арқылы емдеу тәсілі дейді. Соны біз былтырғы жылдан енгізіп жатырмыз. Қазіргі осы әдіс бойынша облысымызда 25 науқас емін жалғастырып жатыр. Көп емге көнбес туберкулезбен ауыратын науқастарға психологиялық және әлеуметтік қолдау жалғасын табуда. Ал туберкулездің жабық түрмен ауыратындар өз мекен жайы бойынша емханаларда ем қабылдап жатыр. Қазіргі таңда олардың саны да артқан. Ал ағымдағы жылға жоспар көп, дейді бас дәрігер. Әуелгісі ауру көрсеткішін төмендету ісі. Сондай-ақ науқастарды тұрақты мекен жайындағы емханаларда емдеу көрсеткішін арттыру. Цифрландыру бағыты бойынша смартфон арқылы бейне бақылау емнің көлемін арттыру. Тұрғындар арасында профилактикалық алдын алу жұмыстарын жандандыру. Туберкулез ауруының алғашқы 7 белгісі бар, дейді дәрігер. Ол жөтелдің созылуы, температураның жоғары болуы, әлсіздік пен тәбеттің жоғалуы, сондай-ақ салмақтың күрт төмендеуі. Дегенмен белгілер бір мезетте пайда болмауы да мүмкін. Сондықтан жыл сайын міндетті тексерістен өтіп тұрған абзал. Перизат Қуатқызы, Әділбек Самаликов, 77 News.